Алдағы уақытта Қытайлық Джепетто мұнай технологиялары корпорациясы өңірдегі мұнай, газ, кен орындарында қолданылатын химиялық реагенттер шығаратын зауыт салуға ниетті. Жобаның алғашқы кезеңінде 100-ге жуық сыр бойлық тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Бүгін облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев аталмыш компанияның директорлар кеңесінің төрағасы Цзинь Биньмен кездесу барысында жоспарланған жобаларды талқылады. Қазіргі уақытта компания облыста өндірістік филиал ашуды және Қазақстанның мұнай өңдеуші өңірлерінде сервистік қызметтер көрсетуді жоспарлап отыр. Аймақта қолға алынатын жоба аясында жоғары технологиялық әдістерді қолдану арқылы оңтүстік Торғай бассейнінің сарқылған кен орындарында мұнай өндіру көзделген. Сондай-ақ жергілікті жоғары оқу орындарында мамандарды даярлау ісі де жолға қойылмақ. Жиын қорытындысымен әкімдік тарапынан химиялық реагенттер шығаратын зауыт салу жұмысына жан-жақты қолдау көрсетілетіні айтылды. Біз Қызылорда облысына инвестиция салу арқылы мұнай газ өндіруде бір қатар жобаларды жүзеге асыруға мүдделіміз. Ол арқылы 50 миллион доллардан астам табыс кіргізуге және 100-ден аса жаңа жұмыс орнын құруды жоспарланған. Осы жобаларды бүгін облыс әкімімен талқыладық. Аймақ басшысы жан-жақты қолдаудың болатынын жеткізді. Бұл жерде жоғары технология болғандықтан кейін өздері тілесіп тұрсын, әр кенішке қарап бір жерде мысалға асфальтен көп, бір жерде мысалға газ көп, бір жерде мысалға суланған мистерин, солардың бәріне өзінің технологиясын әкеліп Қытайда бәрі енгізілген. Сол енді Қытайдың 7 мұнай провинциясында бұлар жұмыс жасаған. Сонда болашақта осы Қызылорда Қазақстан арқылы Орта Азияның да рынктеріне еліне барып шығып, соның өйткені көрші Өзбекстанымыз бар, көрші Түркменстан бар, Россияға да шығып, сонда өздерінің технологиямен бөліскісі келеді.